Сәлеметсіздер ме, ұстаздар, студенттер, жас мамандар, сіздерге квест ойыны қалай ойналады. Бұл жерде ескерту деген батырма бар, қарасаңыздар. Бұл батырмада сіздер тақырыпты да, жаңағы сұрақтарды да, олардың орналасу реттілігінде ауыстыра аласыздар. Бұл ойынды WhatsApp желісі арқылы тегін жүктеп алуларыңызға болады. Енді бұл ойын ойнау үшін бастау деген батырманы басасыздар. Бастау батырмасын басасыздар. Көпірден өту керек, мынау квест. Көпірмен өткіңіз келе ме, әлде жүзіп өткіңіз келе ме? Осы екі батырманы таңдайды. Көпірмен өту. Міне. Сол кезде осындай бұл менің көпірім. Көпірден өту үшін сұрағыма жауап берді. Сұрақ деген батырманы басасыздар. Яғни бұл Айдаһардың сұрағы. Бұл сұраққа жауап беру, оқушылармен кері байланыстарға жауап бергізесіздер, одан кейін тексеру батырмасын басасыздар. Егер жауап дұрыс болса, келесі кезеңге өтеді. Келесі алдымызда үйшік тұр. Үйшікке кіресіз бе, әлде қасынан өтіп кетесіз бе деп тұр. Үйшікке кірейік. Міне сізге осында ақшалай ұтыс берілді. Осы ұтысты алып, келесі кезеңге өтесіздер. Құсқа көмек беру керек. Құсқа көмектесу және өтіп кету. Көмектесейік құсқа. Рахмет, сұраққа жауап берші дейді. Сыйлық дейді. Құстың сұрағы міне. Құсқа осы сұрақ тексеру батырмасын басып, тексересіздер. Дәл осылай кете береді. Үңгірге кіру, өтіп кету, кірейік үңгірге. Бұл менің үңгірім өтіп кету үшін сұраққа жауап бер дейді. Осылай сұрақтарға жауап бересіздер. Сұрақтар осылай құралады. Келесі кезеңге осылай өте бересіздер. Ең соңында келгенде жаңағы ойын аяқталады. Яғни ханшайымды құтқарады бізде квест. Дәл осылай сұрақтарды қойып, жалғастырып, келесі кезеңге осылай өте бересіздер. Жылқыны ұстап алу батырмасын басайық. Осыдан кейін сұрақ қояды, сау бол дейді. Мына алдымызда қазан ошақ, тұз қосу, тамақ жеу. Екеуін біреуін сіз тұз қоссаңыз, тұз қосу батырмасы. Дәл осылай тұзды себесіз. Мен тұзды жақсы көремін, рахмет, саған тиын берейін деп, бұл кісі тиын береді. Келесі кезеңге өтесіздер. Қасқырдың сұрағы. Осылай кете береді, құрметті әріптестер. Одан кейін ең сонда алдымызда қорғаныс, өтіп кету немесе кіру. Кіру батырмасын басамыз. Одан кейін өтіп кету үшін сұрақ қояды. Осы жерге сұрақтарын жазуларыңызға болады. Мына жер сұрақ батырмасын басып. Мына ханмен сөйлесу, алма беру. Ханмен сөйлесейік. Мына ханшайымды босатуым керек. Жақсы, менің сұрағыма жауап берді. Сұрақ қояды бұл жерде. Сөйтіп, сұрақтың орнына кез келген өзіңіздің пәніне байланысты тапсырмалар құрастыруларыңызға болады. Бұл платформа ұстаздар жаңағы PowerPoint платформасымен жасалғандықтан, бұны өздеріңіз кез келген уақытта өзгерте аласыздар. Мына жерлеріне кез келген уақытта өзгерте аласыздар. Өздеріңіздің пәндеріңізге байланысты мынаны өшіріп немесе қосып, әртүрлі дүниелер істей бересіздер. Яғни бұл ойынды барлық тапсырманы құрастырып болғаннан кейін, мына жерде мына тұрған батырманы бассаңыздар, сіздерге презентацияны дайындап береді.